Қарлығаш әулие. Ел ауған ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама кезінде Төле би киіз үйін жықпапты, қасиетті жұртын қимапты. Сонда жоңғар қолбасшысы Төле биден көшпей қалуының сырын сұрапты. Шаңырағыма бір бейкүнә қарлығаш ұя салып еді. Ол жер бетін топан суы басқанда Нұқ пайғамбардың кемесін сақтап қалған. Адам баласын жылан шақпақ болғанда қызғыштай қорған құс еді. Осындай киелі құстың ұясын бұзып, балапандарын жылатып кете алмадым, дейді Тана Төле би. Бір ауыз сөзі мың ауыз сөзге татитын Төленің адамгершілігін, әділ шешімін таныған жоңғар қолбасшысы шын әулиенің өзі екен деп әскерін қайтарып жіберіпті. Серік Негимов, шешендік сөздер кітабынан.